Роман мен Жандос сол күннен бері олар қашып басқа қалаға келуді жөн көрді. Және де олар бір түсініксіз бір қалаға келді. Және де олар жол сұрау үшін бір көшеде тұрған адамды көріп қалды. Олар машинасынан түсіп, ол адамнан осы жақын жерде қонақ үйлер бар ма, және де бұл қала қандай қала екенін барлығын сұрай бастайды. Ол қыз сәлемдесіп, осы жерде жақын жерлерде қонақ үй бар екенін айтады, және де бұл қала осы арал Бермуд аралы екенін айтады. Сөйтіп, бұлар барлығы осы жақын жердегі қонақ үйге жайғасуға кетеді, өйткені күн уже күн батып жатқан еді. Және де олар келген кезде Арман мен Жандос жан-жағына таңғала қарайды, өйткені бұл жақ өте қорқынышты еді. Бұл жақтың қорқыныштығы соншалықты, жан-жақта мәйіттер жатып, өте қап-қараңғы болып тұрды. Бұл Арман мен Жандос екеуі сұрайды бұл қыздан. Бұл жақ қауіпсіз емес пе? Бұл жақ осы түнеуге шыдай ма екенін барлығын сұрады. Бірақ та бұл қыз айтты, осы жақта барлығы болады, және де сіздер осы жақта түнеп, ертесіне кете берсеңіздер болады жолдарыңызға деп айтты. Және де бұлар осы үйге кіріп, жайғасуға кетті. Және де бұлар үйге келген кезде, үйге жақындаған сайын, одан әрі қорқынышты бола берді. Және де бұлар үйге кіргенде, одан сайын қорқытты. Сөйтіп бұл қыз осы жаққа жайғасып, әргім өзінің бөлмесін өзіне лайықтығып ала берсін деп, өзі осы бөлмесіне кетіп қалды. Бірақ та Арман мен Жандос тағы бір бәле сұрамақшы болып, ол қыздың артынан барған кезде, ол қыз бұл жақтан ғайып болып жоқ болып кетті. Бұлар түсіне алмай осы жақтан қорқа бастады, одан сайын қорқа бастады. Және де олар осы үйді бір шарлап шықпақшы болды. Олар үйді шарлап болып, әңгіме айтып тұрған кезде арттарынан бір құбыжық секілді біреу өтті. Бұл Арман оны көрді, және де осы Жандосқа барып тексеріп келуін, екеуінің барып тексеріп келуін сұрады. Және де олар сол ол құбыжық кеткен бөлмеге барған кезде ол жақта ешкім болмады. Және де Арман бұл жерде түсіне алмай тұрды да Жандосқа тез-тез кетуін сұрады. Екеуі тез-тез кетейік, әйтпесе бұл жақ қорқынышты екенін айтты. Және де олар кетіп бара жатқан кезде есік жабылып қалды. Екінші есіктен шығайын деп жатқан кезде ол жақтан басқа құбыжық шықты. Олар бұл жақтан өте қатты қорқып, басқа есікке қарай жүгіреді. Және ол жақта да тағы бір құбыжық тұрады. Бұлар не істерін білмей, тағы да басқа да шығатын жерлер іздейді. Ол жақтың барлығында құбыжықтар тұрады, және де бұлар қашып екеуі екінші этажға көтеріліп кетеді, екінші қабатқа. Жан-жақтың барлығы толған құбыжықтар, және де Арман мен Жандос бір бөлмеге тығылайын деп жатқан кезде, ол жақта тағы бір құбыжық болады, және де ол құбыжық Жандосты қамап қояды. Арман не істерін білмей тұрған кезде, ал ол жақта болса Жандосты құбыжық жемекші болып тұрады. Жандос қанша одан жемеуін сұраса да, ол құбыжық бәрібір оны жейтінін айтты, және де ол Жандосты жеп қойды. Ал бұл жерде Арман ол Жандос досынан айырылғанын біліп, бұл жақтан қалай болса да шығу керек екенін ойланады. Және де ол кетіп бара жатқан кезде құбыжық тұрады есікте. Бірақ ол оған қарамай терезеден секіріп түсіп, жан-жақтан тығыла тұратын жер іздейді. Және де ол бір осындай кішкене ғана үйшікке кіріп, осы екі құбыжықтан, яғни құбыжықтардан тығылмақшы болып тұрады. Және ол осы жерде өте қатты қорқып тұрады, өйткені егер де ал екеуі тауып алса, бұны аямай жеп қою да мүмкін. Және бұл екі құбыжық тура осы Арманның есігінің алдында тұр.
Ары қарай не болатынын білгілеріңіз келсе, осы видеоға 500 лайк жинап тастайық. Сол кезде екінші бөлімі шығады.